Эфирде тәулік ақпаратты бағдарламасының түнгі жаңалықтар топтамасы. Студияда Гүлбаш Наққатова, армысыздар. Рика телекомпаниясына 25 жыл. Тәуелсіздік пен құрдас ұжым бүгін ширек ғасырлық мерейтойға орай атқарған жұмыстарды қорытындылап, келер жылдың жоспарларын ортаға салды. Жиын барысында ұзақ жылдар бойы телеарнада жұмыс істеген қызметкерлер мен жас та талантты мамандар марапатталды. Салтанатты шара телеарна жайлы түсірілген фильмнің тұсаукесерінен басталды. Онда тілшілер, бейнеоператорлар мен техникалық қызметкерлердің күнделікті өмірі баяндалған. Камера и микрофон – это правильно поставленный свет, оборудование, которому как к ребенку. Журналистер қарапайым қызметкерлер сияқты жұмысқа таңғы сағат 9-да емес, 5-тен бастап келеді. Жұрт тәтті ұйқыда жатқанда жаһандағы жаңалықтарға шолу жасайды. Таңмен таласа көрерменге әлем мен елде қалада болып жатқан ең соңғы жаңалықтарды ұсынады. Түске дейін сүру топтары қаланың әр бұрышында болып жатқан шаралардың бірінде қалдырмай таспаға жазып, кешке ақтөбеліктерге баяндап береді. Күн сайын түрлі ақпарат, сан алуан тақырып, жаңалықтар қызметінде қашанда қарбалас. Ал 25 жылда жасалған сюжеттердің саны мыңдап саналады. Бұл еңбек еленбей тұрмайды. Бүгінгі жиында медиа топ басшысы Наталья Бандровская түрлі аталым бойынша бір топ рикалықты марапаттады. Мақтаулылардың арасында ақпараттар бөлімінің басшысы Владимир Беляков, тәулік ақпараттық бағдарламасының редакторы Кәмшат Сағымбазарова мен диктор Гүлбаршын Аққатова, өзге де бөлімдердің қызметкерлері де бар. Ал телеарнаның құрылыс монтаж бөлімінің жетекшісі Николай Сень тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай Қазақстан Республикасының мемлекеттік құрмет орденін алды. Бұл Рика телеарнасына көрсетілген жоғары құрмет. Ал үш рикалық Қазақстан Республикасы тәуелсіздігіне 25 жыл медаль мен марапатталды. Олар медиа топ жетекшісі Наталья Бандровская, диктор Гүлбаршын Аққатова мен журналист Ақмарал Майкузова. Вот иногда вот чувствуешь, что там так добросовестно, так хорошо все продумано. Молодец, это твоя заслуга и твоего коллектива. Поздравляю, спасибо, так держать. 1991 жылдың 90-санында Рика телеарнасы алғаш рет эфирге шықты. Техникалық қалыптасу кезеңінің қиындықтарына қарамастан телеарна журналистері үлкен ізденіспен еңбек етті. Ал тәулік пен факт ақпараттық бағдарламалары көрерменнің көзайымына айналды. Түрлі ойын-сауық танымдылық хабарлар көпшіліктің сүйіспеншілігіне бөленді. Рика телеарнасы Ақтөбедегі үлкен журналистика мектебіне де айналды. Талай жас білікті тілші ретінде қалыптасып, қазір түрлі ақпарат құралдарына еңбек етіп жүр. Ал арнаның қаладағы нөмірі бірінші деген деңгеймен төмен түсірмеу барлық ұжымның ортақ мақсаты. Рика телекомпаниясына 2002 жылы келдім. Біршама уақыт жұмыс істеп, өзім басқа графический дизайнер болып кетіп қалдым. Шамалыдан кейін қайтып келдім. Бірнеше жыл болды жұмыс істеп жатқаным. Өзі жұмыс, негізі өзі қызық жұмыс. Бізде тек видео инженер емес, біз дизайнеріміз, каналды әшекелейміз дейін ба, дұрыс айтсақ. Көрермендер болған оқиғаны жаңалықтардан телеоператордың көзімен көретіні белгілі. Жасұлан Жұбайдың есімі ақтөбеліктерге жақсы таныс. Алматы ауыл шаруашылығы институтын бітірген ол, мамандығы өзге болса да өмірін телевизиясыз елестете алмайды. Жақсы оператор, режиссер болуы да керек деп есептейді. Бүгінгі салтанатты жиында 18 жылын Рикаға арнаған Жұбайдың еңбегі ерекше айтылды. Спасибо за работу, спасибо за все, спасибо, Жасұлан. Как, где? Что-то у нас какая-то все время я тебя вижу. Молодец. А сколько лет работает? Сколько работает? 18 лет. Рика телеарнасының хабар тарату ауқымы материалдық базысы жыл сайын ұлғайып келеді. Аудиториясы да кең. Қазір Рика телеарнасын ғаламтор арқылы қарайтындар қатары өсті. Рика медиа тобының құрамына кіретін. Бұқаралық ақпарат құралдарының биылғы рейтингі жоғары. Эврика басылымы бірінші, Ақтөбе радиосы үшінші, Рика телеарнасы екінші орында. Бұл Gallup Media Asia компаниясы жүргізген зерттеудің нәтижесі. Зерттеу агенттігі тұрғындардан кеше қандай телеарна қарадыңыз деп сұраған. Респонденттер бірауыздан Рика деп жауап берген. Сауалнамаға 78 мың ақтөбелік қатысты. Ширек ғасырлық тарихы бар арна келесі жылда да көп жоспарды жүзеге асырмақ. Әрине оның бәрі көрерменге сапалы хабар ұсыну мақсатымен байланысты. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, тәулік.
Қазақстанда ең төменгі зейнетақы 2017 жылдың 1 шілдесінде 45711 теңгеге көтеріледі. Бұл туралы Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Зейнетақы көлемі екі сатыда өседі. Бірінші 9%-дық үстеме зейнетақы мен жәрдемақыларға 1 қаңтардан бастап қосылады. Облыста қазір бұл төлемдерді алып отырған азаматтар саны 100 мыңнан астам. Айман Болатқызы толықтырады. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында президент Нұрсұлтан Назарбаев үкіметке зейнетақы мен әлеуметтік жәрдемақылар көлемін өсіруді тапсырды. Оның ішінде зейнетақы 20%-ға өседі делінген болатын. Бұл тапсырма 1 қаңтардан бастап орындалмақ. Көтерілген жақсы деп ойлаймын балаларға, ата-аналарға. Балалардың өзінің алатын нәсібесі ғой енді. Ойда қуанғандағындай. Жақсы, үкіметке рахметімізді айтамыз. Жылма жыл жәрдемін береді әйтеуір. Жылда көбейтіп келатыр ғой соңғы жылдары. Қарызамыз. Өзіңіз орташа есеппен қанша зейнетақыңыз қазір? Мен қазір 48 мың аламын. 2004 жылы шыққанымда зарплаттар аз болды да соның кесірін солай алып келе жатырмыз. Жеткіліксіз сияқты, әлде көтерген дұрыс сияқты негізінде. Өзімде де атам бар 90 жаста. Қанша зейнетақы бар? 80-нің үстінде алады. Көтерілсе маған да жақсы сияқты. Зейнетақы енді өзімізге тұтынуымызға жетеді ғой. Қазір азық-түлік қымбат емес пе? Қымбат, иә, қымбат болғанмен амал қайсы. Күн көреміз сөйтіп. Ауырамыз, дәрі аламыз, бәрі қымбатшылық қазір. Енді рахмет, өсіп жатыр пенсия, зейнетақымыз, сол жарайды. Орташа айлық қазір деген жетпейтін сияқты орташа айлық. 40 мыңнан жоғары алады ғой қазір деген. Қымбат азық. Азық, конечно, әрине қымбат. Зейнетақы мен бала тууға берілетін бір реттік жәрдемақы екі сатыда көтеріледі. 1 қаңтардан бастап зейнетақыға 9% үстемақы қосылады, ал базалық зейнетақының өзі 7%-ға артады. Қазір базалық зейнетақы көлемі 11965 теңге, сондай-ақ бала тууға байланысты бір реттік жәрдемақы 1 қаңтарда 7%-ға өседі. 1 қаңтардан бастап зейнетақы көлемі 9%-ға өседі. 25 мың болса 2016 жылы 28148 теңге болады. Базалық зейнетақы 11965 теңге болатын 16 жылы. 17 жылы 12802 теңгені құрайды. Жәрдемақыларда республикалық бюджеттен төленетін жәрдемақылардың барлығы 9%-ға өседі. Әлеуметтік сақтандыру қорына төленетін төлемдер 7%-ға өседі. Жалпы 2017 жылы қазақстандықтардың зейнетақысы 20%-ға, бала тууға байланысты бір реттік жәрдемақы 27%-ға артады. Сонда базалықты қоса есептегенде орташа зейнетақы көлемі 55154 теңгеден 66721 теңгеге көбейеді. 2 200 000 қазақстандыққа зейнетақысын өсіру үшін республикалық бюджеттен қосымша 80 миллиардқа жуық теңге бөлінеді. Ал бала тууға байланысты бір реттік жәрдемақы 1-2-3 бала үшін 66621 теңгеден қаңтарда 71270, ал шілдеде 86222 теңгеге дейін көбейеді. 4 және одан көп бала үшін бір реттік жәрдемақы 111035 теңгеден қаңтарда 118000, шілдеде 142947 теңгеге дейін өседі. Өзге әлеуметтік жәрдемақылар 1 қаңтарда тек 7%-ға ғана артады. Айман Болатқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Өңірдегі бұқаралық спорттың жастар арасында дамуы 29%-ға жеткен. Бұл туралы бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев спортшылармен кездесуде мәлімдеді. Алда волейболды дамыту үшін арнайы мектеп ашу жоспары бар. Аймақ басшысына бұл ұсынысты волейболшы Сабина Алтынбекова жасаған. Спортшылармен кездесуге елімізбен қатар Қытай және Жапонияда есімі кеңінен танымал волейболшы Сабина Алтынбекова келді. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевтың айтуынша, бұқаралық спорт түрін кеңінен дамыту қажет. Қазір өңірде жастар арасындағы бұқаралық спорт деңгейі 29%-ға дейін жеткен. Елбасының берген тапсырмасы бар. Бұқаралық спортпен айналысатындардың саны ең кем дегенде жалпы халықтың санынан 30%-ға жеткізу керек деп. Қазір енді бұл көрсеткіш 26%, жастардың арасында 29%. Енді соңғы кездегі мынау спорттың материалдық техникалық базасын
нығайту жөніндегі жасалып атқан жұмыстарды білесіздер. Ақтөбелік спортшылар арасында олимпиада ойындарының чемпиондары мүлдем жоқ. Дегенмен халықаралық және республикалық сайыстарда өзге өңірлердің атын танытып жүргендер жетерлік. Оларды кейін қайтаруға жет. Бердібек Сапарбаевтың бұл тапсырмасы жыл басында берілген болатын. Алайда әзірге нәтиже жоқ. Дегенмен Қазақстан құрама командаларында жүрген 100-ден астам спортшыға арнайы стипендия тағайындалған. Біз әрдайым айтаймыз, футбол болсын, волейбол болсын, баскетбол болсын, басқа түрлер болсын. Негізінен осы Ақтөбенің балдары ойнау керек. Сол кезде ол жақсы нәтиже болады. И басқалар да соларға қарап тырысады. Волейбол, футбол секілді спорттың жеке түрлеріне көңіл бөліне бастады. Осылай деген аймақ басшысы жастар арасында волейбол спортын дамытып, арнайы мектеп ашу жоспарымен бөлісті. Мұндай ұсынысты Бердібек Сапарбаевқа волейболшы Сабина Алтынбекова жасаған. Жиын соңында облыстағы үздік спортшылар облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Ал Қазақстан Республикасы ұлттық спорт түрлері қауымдастығының алтын тұғыры номері 10-шы ат спорты мектебінің нұсқаушысы Арман Сағымбаевқа бұйырды. Қазақстан Республикасы чемпионатының бірнеше дүркін чемпионы ат спортымен 6 жылдан бері айналысып келеді. 6 жылдың ішінде жеткен жетістіктерім бәрі сол жаттықтырушылардың арқасы, содан дайындайды жастайынан бастап. Жас балдар көптеп келіп атыр. Мен жастарға айтуым, әрбір атқа қызығушы, атқа қызыққан бала сол біздің спорт мектебімізге келіп дайындалып жатыр. Әсел Салимова, Әлімжан Болдабеков, Тәулік. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жұма күні Аяз Ата мен Ақшақарлар шеруі өтеді. Қазір қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі жарысқа қатысушылардың өтініштерін қабылдап жатыр. Жасына шектеу қойылмайды. Бастысы әдемі киініп, жаңа жылдық тілек айта білуі қажет. Бұл сайысқа отбасылық жұптардың қатысуына мүмкіндік берілген. Жаңа жылдық кеште ақтөбеліктерді не күтіп тұр, тілшіміз айтып береді. Күн сайын қаладағы білім беру мекемелерінде балаларға арналған жаңа жылдық ертеңгіліктер өтіп жатыр. Балалар жасыл шырша жанына жиналып, ән айтады, би билейді. Сонымен қатар кәсіпорындар мен түрлі ұйымдар да жаңа жылды атаусыз қалдырған емес. Ал қалалық әкімдік шаһар үшін сәндеп 60 мұз айдынын құйып қойды. Ең үлкені Тұңғыш президент атындағы саябақта. Мұнда 2 мұз айдыны құйылған. Тіпті шанамен сырғанауға мүмкіндік жасалған. 2 атшана да халыққа қызмет көрсетіп жатыр. Ал жұма күні күндіз Аяз Ата мен Ақшақарлар шеруі өтеді. Қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі өтініштерді қабылдай бастады. Ережесі бойынша міндетті түрде ерекше әдемі әсем киім үлгісіне мән береміз. Сонымен қатар әр жұп осы жаңа жылмен құттықтау. Бұл енді әр ұжымның өзінің шешіміне байланысты болады деп есептейміз. Әрине, қазіргі таңда байқауға қатысу үшін талапкерлердің өтініштері қабылданып отыр. 29 желтоқсанға дейін өтінім қабылдаймыз. Сондай-ақ жұма күні Тұңғыш президент атындағы саябақта қардан мүсін жасалады. Байқауға бір адам емес, ұжым қатысуға болады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қар бар, мүсіншілердің жұмысын кәсіби мамандар бағалайды. Қардан мүсін жасау байқауы. Бұл енді ұжымдық байқау деп есептейміз. Өйткені қыстың мезгілінде далада ұзақ уақыт бір адам оның барлығын мүсін жасау мүмкін емес. Сондықтан да әр ұжымдар, мысалға отбасы болсын, бала шағасы мен ұжым болсын, олар өздерінің топтарымен келіп саябақтың аумағында қар бар. Құдайға шүкір, биыл өздеріңізге белгілі қар жеткілікті. Сондықтан әркім өзінің фантазиясына байланысты әртүрлі аумақтағы мөлшердегі әртүрлі өзінің көңілі қалаған мүсіндерді жасайды. Ал 31 желтоқсан күні сағат 9-да Әбілқайыр хан даңғылының бойы жабылады. Әбілқайыр хан даңғылы Ғазиза Жұбанова мен Мәншүк Мәметова көшесіне дейін бекітіліп, жол қаңтардың бірі күні таңғы сағат 4-те ашылады. Ал түнгі сағат 1-де отшашуды тамашалай аласыздар. Алтынай Сағындық, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.
Бұл корпусындағы мемлекеттік қызметкелер келесі жылы кешенді аттестациядан өтуі мүмкін. Жоба бекітілген жағдайда аттестация олардың атқаратын қызметінің санатына байланысты 2017 жылдың наурызынан маусымына дейін үш кезең бойынша жүргізіледі. Жоба мемлекеттік қызметтің деңгейін қызметкерлердің кәсібилігін анықтауға мүмкіндік береді. Бүгін қалалық әкімдікте кешенді аттестацияның ережелері түсіндірілді. Біздер енді қазір таңда мемлекет қызметшілерінің тарапынан көп сұрақтар туындауда, себебі оларға әртүрлі ақпарат жетуде, әркім әртүрлі түсінуде, сондықтан да бір түсінік болу мақсатында өзіміз мына уәкілетті орган болғаннан кейін оның барлық қандай деңгейде өтеді, тестілеу өте ме, әңгімелесу өте ме, осының барлығын түсіндіріп бірыңғай түсінік болу мақсатында осында түсіндіру жұмыстарын бастадық. Міне бүгін Ақтөбе қаласынан бастап отырмыз. Алдағы уақытта облыстың барлық аудандарын қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Ақтөбеде 4700-ден астам мемлекеттік қызметкер бар. Кешенді аттестациядан жүкті зейнет жасына жақындаған және 2016 жылы мемлекеттік қызметке қабылданғандар босатылады. Тестілеу мен әңгімелесуден төмен нәтиже көрсеткендер жұмыстарынан босатылуы мүмкін. Жоба ережесінде өтпей қалғандардың қайта тапсыруына рұқсат жоқ. Түсіндіру жұмыстары аудандарда да жүргізіледі. Бүгінгі күннің басты жаңалықтар мазмұны осындай. Назарларыңызға рахмет. Ертең эфирде жүздескенше сау саламатта болыңыздар.